ну, извините, я женщина, я себе позволяю. Қыздарға не үшін, мысалы, допустим, альфонс жігіттер көп кездеседі. Мен темекі тартпаймын, маған темекі тартатын жігіт келеді. А менің фигурам примерно до первого секса маңызды болды да болды. Абьюзеры, да, они приходят к кому? Сіз жарты адам емессіз. То есть половина ноги, половина башки, половина бір такого нету. Аяғым ауыр кезде дейді екінші балаға, уже ұрып соқ болған екен, бетіме балта лақтырған дейді да. Субханаллах, это же мужчина. Он вроде бы проявляет свою мужественность. Не надо отстаивать свои личные границы. Если у вас нет границ, соответственно, нет вас. Это же мой муж. Да, это мой муж. Он имеет право. Быть. Он же типа кызганады, он же любит. То есть это все обычно прикрывается соусом любви или ревности. Удобная женщина именно с этой мыслью живет. Со мной что-то не так. Барлықтарыңызға сәлем, Кербез Леди блогына қош келдіңіздер. Бұл жерде біз қазір подкаст түрінде неше түрлі қызықты қонақтармен кездесетін боламыз. Бүгін подкаст қарым-қатынас, женственность, жалпы тұрмысқа дейін, немесе тұрмыстан кейін өзін қалай ұстау керек, немесе қандай проблемалар шығады, сол туралы сөйлесетін боламыз. Бұл тақырыпта мен үшін ұнайтын, айтқандары өзіме жақын деген бір қонақты шақырдым. Алия Шайх ханым, өзі многодетная мама, коуч, эксперт по отношениям деп те айта берсек болады. Бүгін подкастымыздың қонағы болып қош келдіңіз. Рахмет, ассаляму алейкум. Мне очень приятно, что вы меня пригласили. Сіз дегеннен кейін айтып отырмын, мен тақырыпқа да қарамай, қай күні қашан деп, мне очень приятно. О, круто. Значит, сегодня будет вообще живая беседа, да, абсолютно честная. Да. Еркін, екі тілде араластырып сөйлей береміз. Бәрі оңай, жеңіл болу керек. Главное, адамдардың жүрегіне жетсе болды. Мен үшін маңыздысы сол. Сіз үшін де солай деп білемін, потому что сөйлеуіміз ұқсайтын сияқты. Это факт. Я мен де не люблю андай қатты отшлифованных, красивых, жаңағыдай. Как есть, солай бар. Потому что жүректен шыққан, мне кажется, жүрекке жетеді, чем более такие заученные фразы деп айтайын. Да. То есть жизненность, да, она важна. Да, согласна. Согласна. Так, Алия ханым, темы, которые вы поднимаете, очень актуальны в нашем обществе. Так, давайте так. Как вы вообще пришли, что хотите вещать про отношения, что вам стала эта тема интересной, как вы захотели об этом рассказывать, потому что өз басынан қанша нәрсе кешірген әйелдер бар, бірақ оны айта бермейді, бөлісе бермейді, өзімен өзі жүреді деген сияқты. Максимум сол ең жақын айналасында қыздарына болсын, сестраларына болсын, сондай нәрселерді кішкене ақылдарын айтып қояды. А вот так вот вещать, вы как к этому пришли или откуда это вообще у вас появилось? Ну, барлықтарыңызға тағы да қайырлы күн, жандарым сол. Бұл темаға негізі менің өзімнің жақын подружкаларым, баяғыдан білетін, олар айтады: Алюш, ты просто масштабировала дейді. То есть ты этим занималась всю жизнь, қазір просто сен үлкен аудиторияға шықтың, сен бұл туралы көптеу аудиторияға айта бастадың деп. Негізінде шындайында менің көп прям подружкаларым, семейный достарымыз, жандай күйеулері айтатын ғой: Алияға звондаш деп. То есть это было еще давно, до Инстаграма, до того, как я стала брендом Алия Шайх деп айтайыншы. То есть это было достаточно давно, мне всегда нравилось. Я не психолог, но я очень люблю психологию, раньше любила и все время изучала эту тему. Өйткені адаммен қарым-қатынас ол біздің өмірімізде постоянно присутствовать ететін нәрсе, то есть это всегда рядом с нами, да, но оны бізге толком ешкім үйретпейтін, да. Үйде жаңағы үй жина, кір жуу, анау-мынауды үйретеді, ертең тұрмысқа шыққанда бүйт сөйт дейді, а қалай именно строить отношения мы никогда не узнавали. Плюс ер мен әйелдің отношениясы. Даже мен енді тұрмысқа ерте шықтым деп айтамын, 25 жасымда шықтым, где-то даже отырып қалған, да, как бы. Ну, альхамдулилля, я очень рада. Полностью толсы, прям білім алып деп айтайыншы. В этой теме я очень много развивалась. В отношениях между мужчиной и женщиной, жалпы отношения туралы. Сосын мен өзім кішкентайымнан екінші курстан бастап управляла людьми. То есть мне даже где-то пришлось узнать про отношения, потому что екінші курста мен папа жанымды сұрап, өзім ол кезде мехматта оқитынмын.
күнде барып оқитын ғой, 6 күн аптасына оқимын. И плюс еще ресторанда была замдиректором. Но я прям очень любила ресторанный бизнес, и папа жаныма прям, пожалуйста, устройте меня на работу деп солай өзім сұрап алғам. Ол ақшаның бір керектігінен емес. Потому что мен үйден шығып, үйге кіріп жүрген студент болдым да, мынандай бір общежитие, ондай көрмедім. Сол кезде қол астымда өте көп әртүрлі слойдан да, әртүрлі возрасттан да қарамағымда адамдар болды. То есть были те, кто был с детдома. 15-16 жасар қыздар болды, бізде посуду жуатын. Это была абсолютно другая психология, абсолютно другое отношение. Оларға обычно айтатын сөздер жүрмейді. Ол бір ма? И были, например, водители, которые папамен жасты. И ими тоже нужно было управлять, да? То есть сол кезде менде четкое прям управление людьми, взаимоотношения с людьми деген нәрсе сол жерден бастап құралды. Я эту должность занимала 2 года, вплоть почти до окончания университета. То есть прям сутки через сутки я работала, күнде университетіме де барып келіп үлгеретін, при этом еще закрывала на отлично, мехмат. То есть как бы о чем это я? О том, когда хочется, когда нравится, когда ты балдеешь от работы, балдеешь от своей учебы, тебе нравится, ты в этом готов всегда развиваться. Причем уақыт жоқ болса, да? Тебе физически как будто барлығы мешать етіватса, да? То есть я вот так развивалась именно в отношении между людьми. Это не сложно, да? То есть, на самом деле нет. Никогда не сложно, если тебя это прям зажигает, если прям ішінде прям үлкен желание болса. Біздің проблемамыз неде? Біз типа хотим көп нәрсе, даже қазір қыздар өздерінде танып жатар. Я хочу хороших отношений с мужем, я хочу, чтобы я была такая, дейді. Енді бірдеңке істесе жүзін, ой, а что сөйту керек па, деп. Мне иногда девочки напоминают анау, бір ролик бар ғой. Хотите зарабатывать много? Все, да, деп диваннан тұрып келеді. Хотите быть там популярным? Все, да, деп. Тогда встань с дивана, ой, лохотрон деген сияқты. Сол тема сияқты, да, поэтому бұл темаға мен кәдімгідей осылай келген, бірақ это было до замужества. Самое настоящее развитие, да, ең бір шынымен өскенім, өнген жерім, ол кәдімгі тұрмысқа шыққаннан кейін басталды. Там это вообще другая мясорубка. Былайша айтқанда, я такая была умная то есть, да, до замужества. Бәрін білем, ой, енемен бүйте салу керек, күйеумен сөйте салу керек деген кезде, по факту келгенде, оказывается, да-да-да-дан. Вообще не так. Оказывается, субханаллах, все это вообще другой соус, другие отношения. Я очень благодарна своему супругу, очень благодарна всем людям, которые меня окружали, потому что именно они меня сделали той, кем я являюсь сейчас. Поэтому женственность темаға мен өзім өте такая сильная женщина, финансово независимая болып, мынандай мықты әйел болып, былайша айтқанда, с остальными яйками келгем. Плюс замужествоның какой-то периодында я стала супер удобной женщиной, то есть өте ыңғайлы, жағымпазданатын, былайша айтқанда сабынсыз кіретін, то есть ашық айтайын, бүгін ашық тема ғой, да? Сондай ел болдым. То есть былайша айтқанда қазіргі менің айтып жүрген темам кезімде өзімнің басынан кәдімгідей өтіп, ол периодта біраз уақытымен болғанмын. Поэтому, былайша айтқанда, жылатып та айта алам, майын тамызып та айта алам, ол бір кітаптан оқып алған нәрсе емес. И после того, как у меня получилось, альхамдулилля, бір күн емес, бір ай емес, даже бір жыл емес, уже на протяжении 3-4 лет стабильно, прям стабильно вырулить отношения с супругом, вот после у меня появилось вот это вот желание, а давай-ка я буду делиться. А давай-ка я попробую, потому что мен берген советтерім өзім қарамағымдағы қыздарға қатты көмектесіп жатты. Олардың тіпті айтып отырмын, күйеулері тағы да звондашы Алияға, бар Алиямен сөйлеші деген кезде я уже понимала, что это не обратная связь от женщин, это обратная связь от мужчин. Значит, женщина, которая поговорила со мной, пошла домой, она уже строит по-другому отношения. И действительно, сол нәрсені мен жария қылғым келді. Конечно, было страшно. Бірінші эфирлерінде бір өзім отырғам. Бірінші сторис түсірген кезде мана екі бетті қалай бір сториске сидыруға болады деп бастағам. Да, то есть как бы это относительно сол 2 жыл бұрынғы әңгіме.
Ну, как-то так, поэтому... Остальное все с практикой дейсіз ғой келген. Конечно, однозначно. Даже қазір мен болдым, толыстым, барлығы дұрыс деп айта алмаймын. Былайынша айтқанда, енді орысша айтқанда факап, ағылшынша айтқанда факапы до сих пор бывает, и в отношениях бывает, и вообще бывает, ешкім идеальный емес. Но мен былай айтар едім, мен басқа қыздардан бір кереметпін, күштімін, я такая прям классная, идеальная деп айта алмаймын. Просто мен бір 10 шақты қадам сәл алға жүріп кеттім деп айта аламын. То есть я могу им подсказать вот эти 10 шагов, да, чуть вперед. То есть былайынша айтқанда, мен ол жолды өтіп біткен жоқпын, бірақ сәл алда жүріп, былай навигатор сияқты, қыздар неға бұрылмаңдар, поосторожней, здесь аккуратней деген сияқты, сондай қазір советтерді беріп жатырмын. Основная, кстати, цель, почему я вообще и вышла Алёша, почему я веду Инстаграм, почему мне это все нравится. Честно, мой Инстаграм для меня супер тренажер. Тренажер просто, чтобы не скатиться. Чтобы опять не стать удобной. Қайтан сол ыңғайлы ел болып кетпеймін, қайтан женщина с яйками болып кетпеймін. Мышца помнит дейсіз ғой. Старая мышца помнит. Старая мышца, конечно. Мен қазір күлем, мои стальные яйки алмалы-салмалы. Иногда я салвала мен он деп. То есть иногда я тоже становлюсь вот такой, то есть мне хочется быть вот такой. Но я просто понимаю, оның артын, оның үлкен артында зардап бар екен түсінемін. Ол зардабын өзім шеккеннен кейін, я просто қазір вовремя могу остановиться. Вовремя, былайша айтқанда, снять эти яйки, положить на полку, керек кезде аламын деген сияқты. Да? То есть қазір примерно сондай этап. И Инстаграм, мое общество, то, что я сейчас занимаюсь, мне лично помогает быть в хороших отношениях с собой, с миром, с супругом, с детьми, с обществом, ну, в том числе и анам бар, енем бар деген сияқты. То есть как-то так. Здорово. Хотела этот вопрос попозже задать, но сейчас в тему болып жатыр. Смотрите, недавно я услышала мынандай бір сөзді. Айтады, әйгілі бір психологты айтып жатыр. Көпшіліктің алдында жүретін, сол кісі күйеуімен көпшіліктің алдында ұрысып жатыр екен дейді. Ну, енді көпшілік естіп жатыр, ана жерде болып жатқан жерден алып жерге салып жатыр дейді. Сосын қарындаршы, типа, айтып жүрген нәрсесі отношения, өзің істеп жатқан нәрсесіне қарай енді деген сияқты, енді соны естідім бір кісі туралы. Сіздің ойыңыз осыған, то есть... Ну, жандарым сол, бұл жерде былай. Да, это психолог, но ең фундамент деп айтайықшы, мы люди, біз адамбыз. И ничто человеческое нам не чуждо. То есть, поэтому я бағана айттым, что я тоже туплю. До сих пор у меня бывают факапы, деп жанақ факапы деген сөз, то есть ошибки, какие-то отступления, какие-то, білмеймін, тупить ететін кезім болады, это окей. Плюс, біз әйеліміз, женщина без эмоций, а эмоция всегда астында оның, то есть эмоцияның апаратын жері в основном, как сказать, ошибка деп айтайыншы, я в основном, то есть когда много эмоций, сен соны берем деп, ар жағында біраз орысша айтқанда дров можно наломать, то есть на эмоциональном. Поэтому, ну, мы женщины, это окей. Былай айтайыншы, жандарым сол, я 20 лет за рулем, то есть у меня огромный опыт вождения. Но мен даже 20 жыл машина айдасам да, я 20 жыл. Вот 18 жасынан, қазір 38 ба, 38-ден асқан. 20 жыл машина айдасам да, до сих пор туплю за рулем. Да. И когда я туплю... В простейших местах, да? Да, просто мен оны білмегеннен емес, просто, ну, как-то вот, ну, получается так, такое настроение, да, кто-то отвлек, блин, о чем-то задумался, да, то есть ты ступила, ну, реально ступил, кто-то тебе там, вот дура, женщина, девушка за рулем, идиотка, деу мүмкін, да, то есть, ну, я такая смотрю, говорю, ну, извините, я женщина, я себе позволяю этим, да, то есть без робот емеспіз. То есть сказать, вот тык-тык-тык, ты прошла курс, все, тык-тык-тык, все, сен енді қумайсың. Болмайды ондай, бәріміз қуамыз. Но мен былай айтайын, егер де ол психолог күйеуімен қатты жанжалдаса, значит, это к чему-то должно было привести. То есть ол психолог-то ол бөтен істеген жоқ, то есть бекермен бекер істеген жоқ. Мало того, что отличает женщину, которая знает, как строить отношения, от той, которая не знает, как строить отношения? Что отличает? Мына әйел бұл ситуациядан көп пайда алады, көп оны сосын бұрып алады, өзіне қарай, пайдасына қарай. Последствия, да? Как она справляется с последствиями? Плюс, оның артынан келетін зардабын азайтады, және жаңағыдай, как сказать, облегчает деп айтайыншы. В отличие от женщины, которая не знакома с собой, которая не знает, как строить отношения.
мына әйел ұрса да жанжалдаса да, скорее всего, бұның, как сказать, жанжалының жүгі жеңілдеу болады деп айтайыншы, последствиясы жеңілдеу болады. А мына әйелдікі, который не знает, бұл жанжалдаса, скорее всего, ұру соғу, артынан измена, артынан, білмеймін, көп уақыт бойы, артынан оның последствиясы мықты болады. Но просто здесь нужно понимать, жандарым сол, сіздер кімге қарамасаңыздар да, қандай адам болмасын, ол просто біріншіден адам екенін ұмытпайық. Екіншіден ол әйел екенін ұмытпайық. Это окей. То есть біз өзімізге мен адаммын және әйелмін деп рұқсат берсек, біз психологқа қараған кезде де, басқа бір адам қараған кезде, ну енді ол да әйел ғой деп спокойно можем реагировать. Потом былай нәрсе айтайын. Кім оны сөз қылып жатыр, это однозначно те, кто не хочет над собой работать. Потому что те, кто над собой работает, им не до этого, да. Или они понимают, что это норма. То есть ол, во-первых, понимает, во-вторых, ол это, ну, поругались. Да. Аманба болды. Это их проблема, она решит свои проблемы деген сияқты. А бізде қалай? Нас обсуждают те, кто хуже нас, кому нет дела, кто очень свободен, кто не хочет знакомиться с собой, кто не хочет знакомиться и работать над своими какими-то онша емес шақтарымен. Нас такие только обсуждают. Нас дегенде бұл жерде біз күштіміз, сендер жаман деген сөз емес, просто жалпы сіздерде де солай. То есть каждый, кто смотрит этот подкаст, егер де сізді біреу сөз қылып жатса, ой, андай ғой, негізі бұл қыз мынандай еді, бәрімізді де біреу обсуждает. Но хочу просто здесь успокоить и сказать, нас обсуждают те, кто хуже нас. Кто лучше нас, им не до нас. Ол өз өмірін сүріп жатыр, ол қалай өзімді дамытайын, қалай өмірімді өзгертейін, қалай бүйтейін, қалай сөйтейін. Честно, мен кейде көп өмірде болып жатқан мәселе білмейді де екенмін. Менен кейде сұрайды, Алия, почему вы не говорите про это? Я говорю, а что это, деймін ғой? Мен прям даже білмейді де екенмін. Айтады, как, весь мир? Я говорю, я не знаю. Плюс, если ол тема маған менің сөйлейтін сөзіме, өзім ұстаныма, өзімнің бір білмеймін қағидаларыма ішкі сәйкес келмесе, мен мүлдем оны ұстамайым да, қарамайым да, оған қызықпайым да. Это меня не касается. Это реально меня не касается. Негізі біз өмірді это меня не касается, это меня касается деп бөлетін болсақ, өмір әлде қайда жеңіл және күшті болар еді әрқайсымызда. Но мы тратим время на то, чтобы, ну, анау бүйтіп қапты, анау сөйтіп қапты, ха-ха-ха. Ол не үшін керек? Это чисто потешить свое самолюбие. Қараш, аны ұрсып жатыр, айттым ғой, оқымай қою керек, көрдің ба? Өз басына май құйбасын дейді. Жарайды, сен сол деңгейге жетіп аш, сен тура осылай ұрсалшы. Многие даже просто айта алмайды, не то, что ұрса алмайды. Мен ұрыс деп жатқан жоқ, мен ойбай бетпақ бол деп жатқан жоқ, но сол уровеньге жетіп алып барып. Мен просто, меня поражает, например, когда элементарно айтайыншы, мысалы, чиновниктерді бір ой бүйтпейді ма, осы әкіматта отырғандар, бүйтіп мәслихатта отырғандар. Мен бір-ақ сөз айтқым келеді. Жаным, сен отыршы, сен сол жерде отыр да и сөйтіп жүрші, болды. Вот прям ұнамайды ма, сол жерге барды істей сал. Но это же просто для тебя, ты сделай. Ты же знаешь как. Зачем их обсуждать? Но обсуждайте, у кого слишком много свободного времени. Вот. Согласна, супер. Спасибо. Как раз хотела вот примерно в этом ключе ответить, но вы это очень классно сделали. Классно. Так, теперь енді жаңа қарым-қатынас тақырыбына келсек. В основном мені оқитын еще аудитория моя, наверное, все-таки помоложе, чем ваша, я подозреваю. Потому что жаңағы сіз в основном жаңағы әркімнің аудиториясы өзіне ұқсайды дейді ғой. Конечно. В том плане не то, что я моложе вас, а в том плане, что какие вопросы мы поднимаем, да? Вот вы про детей, про отношения, там, про мужа. А вот меня очень часто читают и очень часто задают вопросы девочки совсем юные. Мысалы, в отношениях, вот, мысалы, маған мынандай жігіт кездесті или мынандай жігіт кездесе береді, типа, почему это происходит, как я могу это решить, деген сияқты запростармен келеді. Я это, конечно, по-своему там это все решаю. Теперь мне интересен ваш подход. Мысалы, қыздарға не үшін, мысалы, допустим, альфонс жігіттер көп кездеседі. Или жаңа безответственный, там, қит етсе, тастап кететін, жоқ болып кететін деген сияқты, алдап кететін жігіттер неге жиі кездеседі? На самом деле я очень рада, честно, клянусь Аллахом, я очень рада слышать, что сізде очень много молодых девочек. Потому что
ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол іздейік, иә, и ол өте күшті нәрсе. То есть я прям реально рада. Менің алдыма да көп келеді, на самом деле, но действительно у меня больше замужних девочек. Но когда я вижу молоденькую, которая приходит записываться на консультацию или спрашивает, жаңағыдай директке болсын сұрағын қойып жатса, жаңағы басқа бір марафонның курстарында өтіп жатса, мен қатты қуанамын. Неге? Потому что ол уже өзінің болашағына инвестиция құйып, я, ода болады проблем, болмайды емес. Бірақ ондай ауыр болмайды да. Ондай бір страшный мясорубкадан өтпейді да ол. Жеңіл желпі, потому что она уже будет знать как. Ол бірінші момент. Екінші момент, почему альфонсы? Ну, кто такие альфонсы? Альфонсы – это мужчины, которые не хотят брать ответственность за мужские обязанности. То есть, былайынша айтқанда, ол альфонс дегенде бұл жерде мен прям сразу айта кетейінші, альфонс, ішетін жігіттер, игроман жігіттер, наркоман жігіттер, жұмыс істемейтін жігіттер, қашып тиіп әйтеуір бірдеңке істеп, әйтеуір жеңілдің үстімен, астымен, ауырдың үстімен жүретін андай просто крутой боп, крутой боп, жандай біреудің машинасын мініп келетін жігіттердің барлығын айтып тұрмын қазір. Ол қандай жігіттер? Это группа безответственных мужчин. То есть жауапкершіліктен қашатын, жауапкершілігі өте төмен, жоқ деп айтпайын, бірақ өте төмен жігіттер. Енді бұл өмір біздің сүріп атқан, бізге ұнаса да, ұнамаса да, біз оған сенсек те, сенбесек те, подчиняется законам Аллаха. Например, бізге ұнаса да, ұнамаса да, күн шығыстан шығып, батысқа батады. Оңтүстікке, солтүстікке кет қалмайды ол. Болмаса басқа жерден, или там аздан кешкен тұра бермейді. Хотим мы этого, не хотим, біз жердің бетінде жүреміз. Қаншалықты жоғарға не лақтырмасақ та бәрібір қайтып келетін білеміз. Земное притяжение. То есть бізге көзге көрінбейтін 1040 закон бар, который подчиняется. Былайынша айтқанда, енді жеңіл түрде айтсам, бұл өмір ол ойын. Как шахмат ойын сияқты, шахмат ойынды ол жаңа ферзь, ладья, пешка дегендердің барлығын кто-то придумал. И придумал фигуру, придумал законы, по которым двигается эта фигура, которая должна подчиняться этой фигуре деген сияқты, да? Сол сияқты бұл өмірде придуман Всевышним, то есть Аллах Тағаламен, и бұл өмірінде өзінің заңдылықтары бар. И сол заңдылықтардың бірі подобное притягивает подобное дейді. Бірақ бұл жерде қазір мынандай емес. Мен темекі тартпаймын, маған темекі тартатын жігіт келеді. Мен ішпеймін, нюансы, да. Я, маған неге ішетін жігіт келеді. Мен же подобное жоқ, қыздар. Ол прямой емес. То есть это не прям так вот прямолинейно. То есть ол ішет, мен ішпеймін, ол ішет, мен ішпеймін. Арақ ол толық деген нәрсе емес. Ондай емес, да, абсолютно. Біз на самом деле притягиваемся по внутренним каким-то качествам. Да. То есть біздің сыртқы келбетіміз, ол былайынша айтқанда подаркамыздың коробкасы ғана. Бірақ негізінде подарканың ішінде, то есть ішіндегіге адам қызығады. То есть сырт келбеті, сіздің фигураңыз, бетіңіз, то есть элементарно өзінде алай, менің бетім, менің фигурам, ну, грубо говоря, көрінбесе де, мен баяғыдан бері хиджабтамын ғой, бірақ десе де менің сыртқы келбетім, менің күйеуіме примерно бір, менімен танысқанша 5 минут, а менің фигурам примерно до первого секса маңызды болды да болды. После этого он просто привык к этому лицу, привык к этому телу. То есть мен оны қазір своим, білмеймін, внешними данными мен никак не удивлю, тем более он шығып отасып. То есть это бесполезно. Бізде көбісі проблема именно в этом. Көбіміз, особенно тұрмысқа шықпаған қыздар, сыртымызды жылтырата береді. Сыртымызды, то есть, да, фигура керек, я талия әдем болған дұрыс, беттің жылтыраған әдемі керек, керек емес демеймін, жандарым сол. Әдемлену керек, но бізде именно идет большой акцент только коробканың сыртына. А коробканың сыртына жігіттер қызығады, ашып қалса, а там внутри какашка. То есть бәрі шіріп кеткен, ужасно, сасит. И поэтому потом не хочется. Плюс, именно в красивой коробке какашкам как раз-таки лезут и альфонсы, жигало, безответственные мужчины, игроманы, наркоманы, пьющие. Почему? Потому что у них нюх. То есть оларда кәдімгідей прям реально как вот ит сезеді ғой, кәдімгідей прям мына жақта бірдеңе бар деген тура сондай сияқты у них нюх на женщин с очень низкой
ответственностью, с очень низкой самооценкой. То есть ол іштегі бар нәрсе. Біз көбіміз ол, например, қыздардың, енді сізге де солай келетін шығар, я такая красивая, я такая успешная, а он охранник дейді да. Неге, я такая же сильная, классная, самодостаточная, я хочу видеть рядом сильного мужчину, но почему-то ко мне приходят какие-то просто кассиры, сол говорю, охранник болып жұмыс істейтін, или вообще жұмыс істемейтін, или ол бір какой-то средний менеджер, который үйі жоқ, машинасы жоқ, дүниесі жоқ, мало того, у него кредиты, то есть он абсолютно не состоявшийся. А я в свои 25, у меня есть квартира, дом, машина, мамама үй соғып бердім, папама машина алып бердім, там папалар, мамалар мекеге жіберіп алдым, деген сияқты, да, примерно. То есть она абсолютно крутая. Но почему-то к ней сватаются чмошники. Вот почему диссонанс идет. Вот здесь тоже момент. Сол как раз безответственность там. То есть, по сути, это девочка, которая очень сильная, красивая, может быть, даже и, может быть, не сильная. Да? Ну, вот девочка, которые лезут, знакомиться или постоянно встречаются. Альфонсы, тираны, жигало, кто там еще, это, ну, моральные уроды, да, всякого рода, ищет, игромандар. Неге олар келет? Потому что он смотрит на нее и думает, ага, это мое. То есть олардың былайша айтқанда пазлдары келет, да? То есть құлыпқа келгендей. То есть құлып, да, его же открывает определенный ключ. Вот олардың ключиктар келет. Он видит в ней то, что он может с ней быть вот таким. И она его примет. Например, тиран, да, который ұратын, соғатын, ну вы же тоже прекрасно знаете, да? Абьюзер. Абьюзеры, да, они приходят к кому? К девочкам, которые любят жертветь, которые говорят, ух, папа умбаган, мама умбаган, мне не додали, все мне обязаны. Я одна такая святая, красивая, и вот приходит он. Почему? Она из всех нормальных мужиков выбирает его. Он еркек тұрса, да, соның тоғызы со здоровой психикой болса, она же именно одного выберет, который они будет... ему неинтересны. Да. Она же выберет того, который будет идет раз, вот ей нравится это. Но она может, а узмена айтуға, нет, мне не нравится, я не хочу, я хочу. Вот мен мамамды, папам өмір бақи ұрған, там, білмеймін, насиловал, білмеймін, там, изменял, я не хочу дейді, да, бірақ тура сол папасына барып тұрмысқа шығады. Но только папасы болғанда, папасы сияқты жігітке шығады. Но по факту, папасының аты Берік болса, шыққан жігіттің аты Серік, но делают они одно и то же. То есть везде внутри есть программы, которые притягиваются. И вот бесполезно искать причины в ком-то, пока это не решится в тебе. То есть біреуден көріп, ол неге бүйтпейді, ол неге сөйтпейді деп, мынау негізі мынау сұқсаусақ, былай істей бергеннен адам өмір бақи бақытсыз болады. Я ол виноватты табу мүмкін. Я ол енем кінәлі біз ажырасқанымызға, или там, білмеймін, мамам кінәлі мен осылай туғанына, папам кінәлі мен детский травмамен болғаныма дегеннен, я окей. Но виноватого-то мы находим, а счастливой-то когда будем? То есть бақытты қашан боламыз? Я кінәліні таптық. Бірақ кінәліні іздеп жүргенде біз бақытымыз қайда қалғанын түсінбей қаламыз, да? Где вот это вот? Время просто упущено. Плюс біз бүйтіп жүрген кезде бізге одан сайын, бізге, былайша айтқанда, как это правильно сказать? Дәлелдейтін деймін ба, басқа адам келеді, который еще хуже будет нам показывать, что жаным сол, поверни этот палец на себя. А біз как только палец бедет, мы такие, ой, байжок, вы что, я святая женщина? Да вы успокойтесь, это не про меня. Мама говорит на себя, не, мам, с мамой что-то не то. Папам за этот, ой, байжок, папам. Күйеуіміз келгенде мы опять ревем. Не за того вышла замуж. Поэтому жандарим сол всем девочкам, всем, абсолютно, замужем она, не замужем, разведенная она, вдова ли она, просто, может быть, ей вообще 60 лет. Неважно. Пока мы не перестанем делать вот так, счастья нам не видать. Тогда получается, что по этой логике, если смотреть наоборот, жены успешных мужчин, сильных мужчин, они занимаются собой. Они занимаются собой, они занимаются внутренним своим состоянием. Они обеспокоены о том, что у них внутри происходит. Олар сосын бір нәрсе айтайын. Бізде үлкен бір
Советский Союздан қалған бір миф бар. Какой? Бәріміз де сол мифтан өткенбіз. Екі жарты бір бүтін. Вот ты одна половинка, я вторая. Вот екеуміз бет қосыламыз, сосын үлкен бір целый махаббат боламыз. Өтірік. Вот эти все лавызы, сен жартыңды табасың, все это просто полная брехня. Ничего с вами такого нету. То есть сіз жарты адам емессіз. То есть половина ноги, половина башки, половина брыбалей, такого нету. То есть ты целая. То есть екі бүтін строят классные отношения. Они целые, они уже окей с ними все. А біз что делаем? Нас всегда учили, ой, бай, сен жартысың, ертең екінші жартын табы. Да сен жарты емессің, сен жарымсың ба, что у тебя мозгов нету, блин, наполовину. И что? И вот мы с этим жарты баспен шығамыз, да? То есть по факту у нас одна башка. Да. Но біз жарты бас мимен шығамыз. Надо найти мужа. Мен де сөйтіп шыққам. Это он должен меня осчастливить. Мама не смогла, папа не смог, теперь он должен. И анаған пиявка сияқты, канден ит сияқты балағына жабысып, сделай меня счастливой, сделай меня счастливой. Да, не даешь, не даешь. Конечно, ол жақта толға жоқ. Мен былай айтар едім, неважно, еще раз говорю, вы замужем, не замужем, вы в разводе, не в разводе, сколько вам лет, 18 или 58, это абсолютно не имеет значения. Умейте жить как личность. Стройте эту личность. Он ешкім келіп, жаным сол сен жарты бас екесің ғой, кел бір бас қып берейін деп ешкім істеп бермейді оны. Келме сен бақытты қыл жүрейін деп ешкім келмейді. Никто не придет. Былай айтайыншы, бізде көбісі былай істейді. Многие думают, меня должны прийти накормить. Но мы же почему-то дома не сидим. Мамам қашан келеді екен, тамақ алып келіп мені, қашан аузыма тамақ салады екен деп отырмаймыз ғой. Қашан күйеуім келеді екен деп. Мы бәрібір күн жаққа шөлдесек, суымыз ішеміз, қарымыз ашса тамағымыз жейміз да. Тіпті туалетке барғымыз келсе, туалетке барамыз. Шомылғымыз келсе, шомыламыз. То есть тек қана бізге қатысты нәрселер бар да, оны тек біз ғана істей аламыз. Ну как бы меня мама не любила, она за меня не может сходить в туалет, да? Это өзім істейтін нәрсе. Вот точно так же біздің ішімізде де нәжіс онша емес жаман жақтарымыз бар. Соларды контрольда ұстауды үйрену керек. Оны жойып жіберу мүмкін емес, жойып жіберсек біз ангел болып кетеміз, а біздің бұл өмірдегі миссиямыз ангел болу емес. Адам болу, бірақ үлкен әріппен адам болу, да? То есть прям реально адам болу. Не адам сияқты. Біз көбіміз адам сияқтымыз. Адам емеспіз. Адам ол бірінші очередь тұлға. То есть абсолютная личность. Сосын бізде мынандай. Если я при мужике, значит со мной все в порядке. То есть мен күйеуім қасында болса, значит, я хорошая женщина, у меня же есть муж. Поэтому ұрыватса да, соғыватса да, өлтіріватса да, кетпейді. Потому что боится вот этого разведенка деген статустан қорқады. Ничего страшного. Сіз разведенка быть окей. Мен ойбай бәрің ажырасыңдар, құрсын қайтесіңдер, байда болып деген сияқты әңгіме емес бұл жерде. Бірақ менде просто был случай, это вот много случаев на самом деле. Я очень много и очень часто консультирую женщин. И как бы көп курстарда, марафондарда өтіп атады ғой. Бірақ бұл жерде мен мынандай нәрсе айтқым келеді. Прям самый страшный случай, который был у меня на консультации, это 25-летняя женщина. 25 жасар, енді женщина деп енді громко скажем, қыз ғой енді былайша айтқанда. 20 жасында тұрмысқа шыққан, 2 баласы бар. Сол екінші ұлы маған звондаған кезде, это вот буквально бір ай бұрын болған әңгіме, баласы уже 1 жарында. Сол баласына аяғы ауыр кезде я уже молчу до. Ол айтады, уже өлімсіретіп ұрған, почкамның түсіп қалатындай, скорый шақыртып, сондай халге жететіндей ұрған, я уже молчу дейді. Аяғым ауыр кезде дейді екінші балаға, уже ұрып соқ болған екен, бетіме балта лақтырған дейді. Субханаллах. И у нее остался шрам. Но она даже при этом не ушла. Честно, клянусь, когда вот, клянусь Аллахом, естіген кезде менде прям ужас был. Я еле себя сдержала, я проконсультировала, мы по телефону разговаривали, проконсультировала по телефону, но потом өкіріп жыладым, консультациям бітіп бәрін айтып болған екен, өкіріп жыладым, да айттым, жаным, әй, мына масаны да, саған маза бермей атқан, масаны да бүйтіп деп өлтірейін деп атсаң, ол байғұстар жанын алып қашады да. Саған не көрінді, деймін да?
соншалықты не көрінді, тепкілеп жатыр, ұрып жатыр, почкаң түсіп қалғанға шейін теуіп жатыр. Сені аяп жатқан адам жоқ, нең бар о жерде. Сөйтсем ол наркоман, причем андай бір анаша бірдеңке емес, героин, сондай порошок, бірдеңке, то есть тяжелый наркотикпен. Я говорю, енді сен соны көріп тұрып неғып жүрсің о жерде? Ну, еще ол, сол маған келген кезде уже, видать, накипело у нее. Ол әпкесінің үйіне барып звондап тұр да маған. Я говорю, молодец. Это, знаете, редкие случаи, когда я однозначно говорю разводиться. Только разводиться. Түсінікті ма? То есть я всегда говорю, я редко говорю о том, чтобы разводились, в основном говорю, жандарым сол асықпаңдар. Развод ол бірақ айдың әңгімесі, құдай-ау деген сияқты, да? Но бұл жерде ненің көрінісі тұр? Бізде қыздар сол статустан қорққандықтан готовы на все. Еще мен сізге психолог ретінде айтайын, такие девушки, они уже психологически неадекватные. Да. Олар уже психиатрмен жұмыс істеу керек адамдар. К сожалению, оны мойындамайды. И вообще в целом, егер де, мысалы, бізді көріп отқан қыздар, мысалы, жаңағыдай күйеуі тяжелый наркоман, очень тяжелый абьюзер, прям это же маниакальное прям расстройство, когда человека вот хочется убить именно, он же вот с этой целью как бы ее бьет. Это уже полноценное нарушение психики у мужчины, и, соответственно, он уже нарушил психику этой женщины. Ей крайне нужна поддержка, нужно обязательно звонить, есть горячие линии, где есть психиатры, они помогают бесплатно, прям государство такие вещи оплачивает, помогает, есть дома матери. Вот туры сол қызға да мен де айттым, жаным бар. Кететін жерім, мысалы, қайда барам десе, то есть оны 6 айға шейін. Да, 6 айға шейін. То есть там как раз дом матери, чем лучше дома своей матери, да, тем, что там есть профессионалы, и ты выйдешь из той среды, где, мысалы, сені иде даже үйіңе қайтып барғанның өзінде, мысалы, басында ата-ана жаны ашуы мүмкін, бірақ кейін үстіне тағы давление болған кезде қайта оралуға ол себеп болады. Поэтому дома матери, какие-то поддерживающие, благотворительные дома, міндетті түрде лучше сол жерге барған дұрыс, әсіресе өте ауыр жағдайдағы қыздар, потому что там работают психологи, психиатры, которые вот если не вытащат, то помогут, по крайней мере, справиться с этим состоянием и не будут на тебя давить. Там еще, я слышала, помогают обучать каким-то легким профессиям. Поэтому мен негізі государствоға ризамын осындай нәрселер жасаған. Это большое благо на самом деле. И очень жаль, что мало женщин туда уходят. У нас предпочитают уходить куда-то там алыс, туыстың, там тағы гнобить ететін, одан самай типа туыс деп баратын үйлерді таңдайды да, бірақ негізі осылай государственның көмегіне жүгінген әлдеқайда негізі дұрыс. Мен осы жерде қосып кетейінші сіздің сөзіңізге дәлел ретінде қыздарға да, вы абсолютно правы в том плане, что не всегда дом мамы это лучший дом. Жаңа қызға мен айтып атам, жаным сол, осыншама өлімсіретіп сені ұрғанда, неужели сен кетпедің десем, менің мамам ажырасқан, вот она меня все время туда впихивает дейді. Мен айтам, сен енді соқтың көрің шығу керек па, или как это правильно сказать, өлігің шығу керек па о жерден, что с тобой должно произойти, чтобы мама поняла, что это не так. То есть қараңызшы, маманың өзінің психикасы дұрыс емес. То есть оның өзінің понятиясы, мен ажырастым, и она думает, что с ней что-то не то. Если мен ажырастым, ол да папасы оны ұрған, то есть я там күйеу мамасын ұрған, там все это она видела. Енді қараңызшы, сол жерде, когда эта цепочка кончится? Мама, он маманың мамасын да ұрған, скорее всего. И эта цепочка никогда не кончится, да? Енді оны тоқтату үшін, мысалы үшін, көп қыздар өздері таяқ жеп жүре береді. Но когда им говоришь, хочешь, чтобы твою дочку били, дегенде, оянады да? Нет, я не хочу, чтобы мои дочери. Говорю, тогда хотя бы оян. Қараңыз, сол мамасы өзі жандай дұрыс түсінікпен өмір сүрмегендіктен, она заставляет дочь все время возвращаться. Енді бұл жерде, жаңа сіз айтып жатсыз ғой, реабилитационный центр для женщин, да? Негізі өте керемет, мен де өте ризамын. Шындай айтайын, бірақ все-таки бір әттеген ай бар да бұл жерде. Қандай әттеген ай? Бұл әттеген ай – это работа с последствием. Да? Енді құдайға мыңда бір шүкір, қазір осындай сіз сияқты специалистер бар болғанына, өте көп қыздар керемет бар, которые алдын алуға тырысып атқан. То есть, қазір біздің Қазақстанымызда жақсы даму процесі жүріп жатыр. И это очень радует. Мейлі айта берсін, ойбай коучтар көбейіп кетті, осы психологтар көбейіп кетті, әйтеуір бәрі ақылшылар, бәрі әйтеуір орамал тағып алып бір бәлені айтады да жатады. Мейлі,
бірақ былай қарап тұрсаң, қанша қыздың тірі қалуына, қанша баланың тағдыры, қанша семьялар нормальный болып бірігіп, осы ажырасам деп тұрған қанша қыздар ажыраспай кейін керемет семья болып кеткен. Мысалы үшін, ол қанша біздің Қазақстанымызға, қазақ еліне, қазақ қыздарына, қазақ тіпті жұртына бұл кәдімгі үлкен үлесті. Бұл көрінбейді. Бірақ негізінде бұл үлкен нәрсе. Мемлекет артынан жұмыс істеп жатса, енді ол да керек. Ол да керек емес демеймін. Потому что ол бәрібір болады. Потому что бәріміз бірдей емеспіз. Біреуге, мысалы үшін, даму үшін 18 жаста жетеді. 18-де ол дамый бастайды. Біреуге 28 керек, біреуге 38, біреу 58-де көзін ашады. И это окей. Ал қазір мына сізге келіп жатқан, маған келіп жатқан қыздарға, вот клянусь, әр алдыма келген қызға я искренне восхищаюсь ими. Мен кәдімгі сондай жақсы көріп үлкен, хотя олардың өмірлерінде былықтарын айтқан кезде шашын тік тұрады, но я их все равно люблю. Люблю за то, что, и прям восхищаюсь за то, что они нашли силу в себе. Силу работать над собой, потому что ең ауыры именно осы, бірақ ең отдачасы мықтысы да осы, да? Ең жақсылығын ең көп көретініңіз де осы. Өзіңізбен жұмыс жасап, өзіңізді реттеген кезде өміріңіз, айналаңыздағы бүкіл процесстер өзгерген кезде бүкіл отношения, тіпті жаңағы күйеуіңмен де, болмаса тұрмысқа шықпасаң керемет жігіт те пайда болады, енең бар ма, шешең бар ма, барлық процесстер реттелген кезде, плюс еще ақшалайды, өзімен жұмыс істеген адам, мен былай айтамын ғой, умный человек, он всегда будет счастливым и богатым, деймін, да? Потому что ол бүкіл өзінің миын бақытты болуға және бай болуға жұмсайды. И это окей. И это правильно. И это туда именно нужно стремиться. Поэтому был өте керемет. И я действительно восхищаюсь и вами, и женщинами, которые этим занимаются, и тем, кто к вам приходит. Поэтому, машаллах, Аллахым берекелеріңізді арттырсын. Классно. Енді тағы да қарым-қатынасқа келетін болсақ, смотрите, как вы в целом, как бы, ну, вы уже сказали, конечно, что вы к разводам относитесь нормально. А вот как вы относитесь к разводам, когда вот люди реально перерастают друг друга? Вот, мысалы, жаңағы келіншек начинает работать над собой, мужчина тормозит, хочет сначала тормозить ее, потом она все-таки набирает обороты, мысалы, ары қарай жүріп кетеді деген сияқты, алға жүріп кетеді. И мына жігіт сол күйі артында бүйтіп солпаңдап жүреді, и в какой-то момент она понимает, что уже все, что уже общего ничего нет. Так смотришь, вроде бы, жігіті жаман дейін десең жаман емес. Или там, например, жаңағыдай, ну, короче, түсіндіңіз, да? Я поняла. На самом деле, таких ко мне обращений тоже очень много. Енді біз жаңа айттық қой, да, менің аудиториям көп, мен бәрі емес, көп бөлігі тұрмыстағы. И вот они как раз таки приходят. Алия, я развиваюсь, мен сіздің курстарыңызды өттім, ананы өттім, он не меняется, он такой же. Просто понимаете, жандарым сол, бір мынандай күшті нәрсе бар. Мы всегда находимся на одном уровне. Мало того, вот женщина и на таком же уровне мужчина. Мало того, нам иногда кажется, мы живем в иллюзии о том, что мы развиваемся, нам становится классно, мы такие шикарные женщины становимся. Это иллюзия часто. Почему говорю так? Қазір көбісіне ұнамай қалуы мүмкін менің сөзім, я? Как это так, я же занимаюсь и собой деп. Былай ғой, жандарым, когда мы занимаемся собой, у нас в первую очередь тәкаппарлық басылу керек. А если вы набрали знаний, после которых вы такая, фу осыма, білем ғой қақтан шыққан, мен болмасам кім ет бұл, менің арқамда бұл вообще адам болып жүр деген сияқты көзбен күйеуіңізге қарайтын болсаңыз, это иллюзия. Вы ничего в себе не изменили. Все знания, которые вы набрались, просто өзіңіздің тәкаппарлығыңызды ғана үлкейтті. Мына жерде көкіректегі нан пісіп жатқан одан сайын пісе бастады, танау одан сайын кетті таңқиып. Понимаете? То есть вот это одно. А если действительно бывают случаи, женщина работает над собой, она действительно не горделивая, ол вообще күйеуіне қарамайды. То есть қарамайды болғанда, например, көбі былай, да? Мысал келтірейінші, многие женщины приходят к диетологу, скажем, 150 килограмм, толстая. У нее лишнего веса 80 килограмм, или там, может быть, даже 90 килограмм. И он айтады,
диетолог, я хочу, врач, пожалуйста, помогите, я хочу похудеть. Сен мынаны же, мынаны бит, на юхта, физические нагрузки дейді, мысал үшін, я? Она такая приходит, сама жует жаңағыдай салат, сельдерей, или там, білмеймін, бірнеке жеп отырады, фасоль сияқты. Бірақ күйеуіне қарата сұмырай неғып, анау азбайды дейді. Эта диета была прописана для нее и для ее похудения. То есть был диета, күйеуіне қатысы ешқандай жоқ. Бірақ біздің көп әйелдер не істейді, өзі курс өтіп отырады да, өтеді, мысалы үшін, или бір консультация өтеді, марафон өтеді, білмеймін, осында тегін пайдалы подкасттар көреді, білім алады, а потом айтады, сұмырай, әлі жүрсің ба, сорлы дейді. То есть о чем это? Это опять иллюзия о том, что она худеет, что она становится лучше. То есть это показатель того, что она не меняется. Она просто становится умной, чтобы она еркекті жерге былш еткізіп қадау үшін, да? Психология это называется вытеснение в тень своих истинных. Прекрасно. Да. Я, честно, не знаю, первый раз слышу, но прекрасно. Я просто не очень сильна в этих терминах. Енді, второй момент. Если действительно женщина работает над собой, и она действительно начинает расти, в ней нет гордыни, тәкаппарлық жоқ, она реально становится шикарной, при этом она выполняет все роли свои. То есть женские роли, обязанности, все делает очень корректно. Она пытается строить отношения. Но сызайпақшы, она выросла. А этот мужик там бубнит, ворчит, говорит, ой, шешең, сен қатын, бірдеме, шырбали вообще. То есть она вышла из состояния жертвы. Она уже не хочет быть жертвой. Она полноценно берет ответственность за свою жизнь. А он-то хочет еще быть тираном. Он и является тираном. Он еще и абьюзер. Ему же никому уже... обычно. Конечно, он же не может никого уже тиранить, да. Никого же унижать и за счет этого свою самооценку поднимать. У него же жоқ қой ол. И он что делает? Ол ұрсып өзі-ақ разводқа беріп, өзі-ақ жоқ болып кетеді. Потому что он понимает, что уже никого. Енді былайша айтқанда манипуляция жасайын десе, қатын сен андайсың ғой деп, ана баяғыда я не такая деп жаңағы манипуляциясына ілініп обижаться етіп сөйтетін болса, қазір ол айтса, она такая, ну окей, как бы, ну твое мнение, я с собой знакома деп адекватно, если реагирует, он сам отваливается деп айтайыншы. Ол өзі-ақ кетіп қалады. Потом свято место пусто не бывает дейді, орыстар айтады. То есть бос орын жаңағы не дейді, тесігі бар моншақ жерде қалмас деген сияқты. То есть бұл кісінің қасында достойный мужчина появляется. И это очень классно. Поэтому развод это окей. Это первый момент. Второй момент. Нам по жизни люди даны от Аллаха. То есть, мен бағана басында айтып кеттім, я очень благодарна. Очень благодарна своему мужу, родителям, енешке за то, что я стала такой, какой я есть. То есть, мына қазіргі менің бар білімім, былайша айтқанда опытым, даналығым, это же не пришло просто так. То есть, люди, которые меня окружали, они мне помогли стать этой женщиной. Значит, мужчина, женщина, мужчина рядом, он наш учитель. Он нас учит. Иногда это жестко, но он учит. И если мы включаем мозг, мы это считываем. Мы понимаем и учимся. Плюс, былай айтайыншы, біз кезінде, сізде, менде мектеп бітіргенде жылап, о боже, енді мектепсіз қалай өмір сүреміз, мои одноклассники, дорогие учителя, деп өліп жатыр едік қой. Мен өткен айда ма, қашан, июльде 20 жылдан кейін первый раз увидела своих одноклассников. Оказывается, есть жизнь и без одноклассников. Есть жизнь и без этих учителей. Сразу о чем же мы забыли в универе. Конечно, потому что начался другой этап. И эти учителя уже тебе не нужны. Школьные учителя мне не могут знаний, которые дают мне в университете. Это другой круг общения, это другие учителя, это другие дисциплины. То есть, если вдруг так уж вышло, что вы действительно были на одном уровне, но вы действительно тәкаппарлықсыз, міндетсінбей, вы выполняли свои роли женские шикарно. Но мужчина, как хотел вас топить, так и хочет, но у него уже не получается. Ол өзі-ақ кетеді. Не надо требовать развод. Не надо выбивать развод, не надо отстаивать свои личные границы. Да, он сам отвалится.
потому что ему будет просто тупо невыгодно. Потому что, ну вы же прекрасно знаете, абьюзеры, тираны, они ищут жертв. Когда ты выходишь из этого состояния, все, собак, был кісіден алатын собак, бітті, он ушел. Место освободилось, пришел прекрасный другой учитель и научил тебя уже совсем другому. Вот и все. Поэтому к разводам я отношусь окей. Даже құдай сақтасын, күйеуім көрсе енді біртүрлі болып қалмасын, енді бірақ десе де айтайын, даже если вдруг мой мужчина, қазіргі өзім жақсы көретін күйеуім, 4 баламның әкесі, 13 жылға тасқан күйеуім, келіп, Алия, понимаешь, енді, ну так уж вышло, я не могу быть с тобой дальше, десе, даже любя, даже имея огромный опыт, даже пройдя огромный путь, я ему скажу, окей. Это, конечно, не входило в мои планы, но планы Всевышнего гораздо лучше моих. Я что-то не вижу, я что-то не знаю. Урок с этим мужчиной мой лично закончен. Наш путь, как вот, былай айтайын, біз автобусдамыз, да? Причем мы сами ведем автобус. И біздің қасымызға пассажирлар отырады, да? Бір пассажир бір остановка жүреді, бір пассажир 10 остановка жүреді, бір пассажир от начала до конца, до конечной жүреді, то семен. И вот түсіп қалған кезде ой байлаудың қажеті жоқ, да? Түсіп қалса окей. Бірақ шақ менің автобусымнан деудің қажеті жоқ, да? Это не по-женски. То есть мы должны делать так, чтобы Аллахым за нас убирал ненужных людей, ситуаций из нашей жизни. Но для этого нужно доверять ему. А біз қайтеміз? Шешең, жүрком лақты қазір өзім бәрін шешіп тастаймын дейміз, да? Мы, женщины, ведем себя как мужчины. При этом Аллахқа айтамыз, ну, сен соқта бола бер, есечев деп шақырып алам ғой дейміз, да? Аллахым айтады, доверься мне, будь женщиной, я же тебя нежный создал. Аллахым беременности қалай айтады Құранда? Слабость поверх слабости дейді. То есть изначально мы слабые, мы не рождены там отвоевывать и там свои границы какие-то защищать. Мы рождены для другого. И если мы делаем грамотно то, что мы делаем, то есть являемся грамотной женщиной, женственной женщиной, которую нас создали, нам не надо доказывать, отвоевывать, пропихивать свое. Аллахым и так будет делать так, что все это будет появляться, казр модно айтқанда, экологично в нашей жизни. Или кто-то будет уходить, или кто-то будет приходить. Искать, бегать за кем-то не надо будет. Вот тут вот интересная тема, с которой я чуть-чуть не согласна с вами. Что такое границы? Границы – это то, что, грубо говоря, это какое-то такое, грубо говоря, пространство невидимое, которое заканчивается тогда, когда начинается другое. Пространство другого человека. То есть, как бы я вас не уважала, как бы я вас не любила, я не могу лезть в вашу сумку, ваши карманы, ваш телефон. Это ваше. Я не могу брать то, что является вашим. При этом я и свое не разрешу трогать тем, кто как бы... Ну, а если есть бесцеремонные люди, которые все-таки залезут к вам в карман, будут это ковыряться в вашей сумке? Это как раз зависит от того, насколько вы четко выстраиваете отношения. То есть здесь, это же смотрите, все равно про границы. Смотрите, граница слова не в самом слове проблема. Можно говорить границы, можно так, проблем нет. То есть меня слово границы не пугает. Меня больше пугает, что люди озабочены этим сильно. А нужно заботиться о том, как правильно это сказать. У меня тоже бывает, когда, например, скажем, родственники ко мне приходят и начинают у меня же дома делать то, что я не хочу. Элементарно, я вам скажу, у меня мама Жаным бар, Джандая, Енем бар, мы живем все в одном городе. У меня настолько, буду на вашем языке говорить, выстроены границы таким образом, что собственная мать звонит ко мне перед приходом. И это окей. То есть это не так, что мама, маған звонда келетін кезде. Нет, это абсолютно мягко говорится. Мама Жан, сіз маған келетін болсаңыз, бір ауыз айтып қойыңыз, потому что мен кетіп қалуым мүмкін. Ну, значит, получается, границы все равно нужно отстаивать, но мягко. Конечно, то есть но дело в этом. Не вот это вот. Бергелей казви. То есть у нас смотрите, именно агрессия. На самом деле в психологии границы это опять же жаңағы начинается с тела, то есть да. Наши первые границы это наше тело, соответственно тело не касается никто, кому я не разрешаю. Все верно.
первую очередь это особенно это мужчин касается, например. Однозначно. Во вторую очередь это касается даже женщин, с которыми я не хочу иметь контакт. То есть или мне неприятно, да. То есть помним, да, вот эти башки иногда с вот этими слюнавыми, да. То есть не всегда, да. Конечно, не всегда мы можем, понимаете, да, что не всегда контакт приятный даже с женщинами может быть. Так вот, или, например, беременяшки, которые не хотят, чтобы кто-то их животик потрогал. Конечно. То есть это право такое ревностное отношение к тому, к своему телу, да, скажем так, это разрешение или не разрешение. Я абсолютно с вами Границы согласна. бывают финансовые, да, например. То есть однозначно. бесцеремонно спрашивать, кто сколько зарабатывает, куда тратит, а почему не копит, а почему так дорого, почему так мало. То есть это тоже никто не имеет права, да. То есть следующий вопрос, например, границы могут быть временные. То есть кто-то задержался, опаздывает, обещает и не приходит, там, я не знаю, как-то вот задерживает тебя. Вот ты только вот выкроил себе 5 минут на отдых и там в туалет побежать, а кто-то говорит, сделай мое дело, да, например. То есть это границы, это, понимаете, сейчас мне не нравится всеобщая истерия, то, что границ нет и их нельзя отстаивать. Я давайте так, я за грамотный подход в этом вопросе, потому что, смотрите, если у вас нет границ, соответственно, нет вас. То есть нет твоего тела, нет твоих финансов, нет твоих вообще всего. А это в исламе называется хак. Этот хак, он нам прям разрешен отстаивать, и это нужно делать обязательно. Более того, если человек тебе должен, ты обязан ему как минимум 3 раза напомнить, что он тебе должен. Знаете, да, чтобы вот этот долг не остался на вашей совести. То есть это ваша ответственность. Вы дали ему деньги, он обещал, у него может быть триллион вещей, почему он забыл, да, то есть действительно забыл, нет жағдай жоқ, там какие-то там, ему стыдно вам сказать в 3-й раз нет, да, и так далее. Если вы понимаете, что вы готовы отказаться от этих денег, в 3-й раз, когда вы напоминаете, вы говорите, Жаным, что-то там сложное, да, что-то серьезное, давай тогда это подарок, пусть это солай қалсын деп. То есть кешіре салу, даже вопрос долга нельзя оставлять открытым. Да. То есть это вещи, которые прям должны быть у каждого человека. И отстаивание их, это не про жесть, вот эту же с кулаками, там, драться и так далее. Да. Кто так делает? Психологически, опять же, незрелые люди. Почему? Потому что, то есть, в психологии есть разный возраст, которому свойственны какие-то поведения, да? То есть поведение 3-летки я называю. То есть это когда у ребенка происходит кризис 3 лет, когда, например, ребенок должен говорить маме нет. Кушай, нет. Ки, нет, барамс, бармаемс. То есть, почему? Потому что ребенок вот как раз тогда и начинает сепарироваться от мамы, он начинает понимать, что мое, что не мое. То есть, например, до 3 лет обычно баланы біз өзіміздің ыңғайымызға қарай не қыламыз. Допустим, қазір мына баланы ұйықтатып тастайын, емізіп тастайын, бүйтіп тастайын дейміз да, ана баланы өзімізге ыңғайлап аламыз. Ал 3 жаста уже бала, так, мен жегім кеп тұр ма? Мысалы, 2-3 жасқа дейін, 3 деп условно айтамыз, 2-3 жасқа дейін мамасы аузына пихать еткенде ол қарны аш па, жоқ па, жей береді, 3 жасында ол уже жоқ деп айтады. То есть, говорит, нет, мам, я не хочу, не буду. То есть, у него задача говорить нет. Это и есть кризис 3 лет, когда ребенок начинает понимать, чувствовать себя, свое тело, свои границы. Вот. И есть, например, уже взрослые люди, у которых вот этот вот кризис 3 лет, он продолжается. Просто ты ему говоришь, приди, пожалуйста. Нет. Допустим, или она отыгрывает это с мужем, да, например. Он говорит, допустим, күтіп аламыз. Нет. А потом артынан, а что, кімді күтіп аламыз, да, например. То есть это вот как раз про психологический возраст, про зрелость и так далее. Мы говорим, опять же, про более-менее адекватных людей, не про психиатрию, где вот женщины готовы терпеть побои, ужасы и так далее. Вот. И, конечно, знаете, вот это вот отсутствие границ, то, о чем мы с вами говорим, это более духовные вещи. Это высокодуховные, то есть этим не может заниматься человек, которому 3 годика в голове, понимаете, да? То есть вы говорите, у меня просто очень часто приходят такие люди, женщина, да, например, ее внутренний психологический возраст, опять 3 годика, или там, например, она только проживает кризис подросткового возраста у себя в голове, и, например, она говорит мужу, не трожь мой телефон, там ничего криминального нет, но не читай мои переписки с подружками, а муж говорит, а у нас не должно быть границ, то есть, например, да, то есть вот это, опять же, 2 смежных человека по 3 годика
сошлись, и вот один услышал вот эту историю, что нет границ, и к тому же этому парню, ее мужу, это окей. Почему? Потому что у него в целом в жизни не было границ, и это ему откликнулось. То есть мама лезла во все его трусы, во все его там внутренние дела какие-то, она сама его женила, сама потом подглядывает, есть у них какой-то интимный процесс или нет. То есть это вот такие гиперопекающие родители. Для этого парня это окей, когда он слышит, что нет границ, он такой: о, оказывается, то, что моя жизнь, it's okay, да? А вот, например, девочка, она уже проживает другие процессы, ей сложно, например, с этим мужчиной. И вот когда вот встречаются вот эти два человека, где один услышал программу 11 класса и пытается применить себе в 3 годика, а другой человек, который, ну, то есть сначала должен быть фундамент, база, и на эту базу уже должно накладываться что-то другое. То есть, например, да, имея свои собственные границы, если кто-то один раз залезет мне в карман, я такая: окей, промолчу, но потом уже ща еще отырып айталамын. А вот кто-то, кто не имеет вот этой вот зрелости, да, психологической, там потом скандал может начаться либо на месте, либо она обидится и никогда с этим человеком больше общаться не будет, то есть дистанцируется, да, то есть знание психологических некоторых процессов, вот некоторая грамотность в этом вопросе, я прям только за, чтобы так происходило. Я тоже за то, что вы говорите, абсолютно с вами согласна, честно скажу, но я здесь больше, наверное, говорила про акцент. У нас идет акцент именно на вот этих вот отвоевывании, завоевывании, пропихивании границ. И я имею в виду, не ставьте на это сильный акцент. Границы должны быть. Безусловно, должны быть. Например, первое, что я своим девочкам говорю, которые там приходят ко мне с изменами, да: Алья, мен біліп қалдым, ол біреумен переписывается, я говорю: қалай білдің? Вот қалай білдің? Ну, я телефон взяла. Я говорю: зачем? Это не твое. Да, это твой муж, но это не твой телефон. Зачем? Элементарно, сол жаңағы сіздің айтқан границы. То есть есть вещи, которые просто должны быть, да, но оған да дұрыс айтасыз, оған да пісу керек. Ну, бұл жерде енді біз фундаментально миды өзгертетін емес, біз даем просто пищу на размышления. Был подкасттың өзі бірқатар қыздарға будет очень большим основанием менять свою жизнь. Бір қыздар бұны посмотрит, скажет: не айттым мыналар деген сияқты. То есть здесь действительно нас будут смотреть с разного уровня. Біреу нулевой класс, біреу 3-ші класс, біреу 5-ші класс, біреу 11-ші класс деген сияқты. Каждый өзінің керегін алады. Но бұл жерде менің именно айтып жатқан нәрсем, абсолютно с вами согласна, границы должны быть, но бізде көп жағдай сол границаны защищать етемде көп скандал болады, көп ұрыс-керіс болады, көп төбелес болады, өзіңіз айтпақшы, да? То есть залезли в карман, она вместо того, чтобы корректно об этом сказать, там өзіңіз айтпақшы, ща еще отырып, но для этого же нужно тоже, өзіңіз айтпақшы, фундамент нужно иметь, а ее нет. То есть был жерде, был подкаста, мы имеем в виду, что нужно на это обратить внимание. Границы нужны, но не надо везде говорить: Артур, Бертур, мои границы бить. То есть это больше как эгоцентризм идет, когда идет сильный акцент на это. Я же больше говорю про то, что ты уважай других и уважай себя. Если что-то не идет, ты можешь абсолютно спокойно сказать. Например, я говорю, что вот простой пример с мамой. Это же моя мама. В чем проблема? Она же не пришла ко мне делать скандал, что там менің бір жыртық жерлерімді көрсетуге, там, да? Нет, это мама. Но даже маме нужно говорить, что: мам, я ваша дочь, я вас очень люблю, но я чья-то жена. У нас есть с мужем какие-то свои законы, у нас есть свой дом. Это тоже граница наша. То есть мой дом, моя квартира – это граница моего пространства в помещении, да, в котором я могу полностью быть совсем другой, не такой, как перед экранами. Да? То есть сол сияқты нәрсе ғой бұл жерде. Просто это нужно уметь говорить по-женски. Вот на что акцент. А бізде көп жағдайда бергеле, қазір мен саған көрсетем мои границы. Вот у нас андай. То, что вы говорите, абсолютно правильно. Но бізде қыздарда идет именно диссонанс в вопросе, как это преподносить. Преподносить надо. Говорить надо. Договорить о том, что это мой телефон, мой карман, моя квартира, мои деньги. Это окей. Но бізде как раз проблема. Или совсем айта алмайды. Жаңағы жағымпазданып, айтсам ұят қой, а что подумает, ел не дейді, жұрт не дейді, вот это вот, да, состояние. Или она, если говорит, она с таким гонором об этом говорит: это мое. Понимаете? То есть не там нет правды, не здесь нет правды. Правда там, когда вы говорите, но очень корректно. Очень спокойно. И это окей, если человек будет злиться. Но мы же боимся реакции другого человека. Если я скажу: Салтанат, это мой телефон, не трогайте, десем, это окей. Салтанат здорова, я могу сказать, и
будет нормально. Но если я говорю, Салтанат, не трогайте, Салтанат, если, а что такого, не узничего бобкеттен, вот там проблема, да. И я, если буду бояться вашей реакции такой, скорее всего, менің ішімде, былайша айтқанда, ішім қуыс болса, қорқыныш болса, мен оны айтамайын, да. И как бы она не знала про границы, она не сможет этого сказать. Вот в чем проблема. Сейчас ішінде ментально она трехлетка, а пытается говорить 33 жасар әйелдің әңгімесін, да. Оно не идет. Поэтому таяқ жеу, ұрсу, скандалы, унижение, оскорбление. Смотрите, тут немножко сейчас я чуть-чуть хочу раскрыть еще жаңа қалып кеткен тақырыпты. Жертва, да? Как становятся люди жертвой? Ну, потому что так или иначе мы все были или есть иногда в роли жертвы. То есть как происходит, да, жертвенность? Сперва у человека, когда что-то происходит неправильное, не то, внутри появляется злость. То есть злость – это как раз индикатор на то, что нарушаются границы, или то, что со мной делают что-то не то. То есть, когда вот эта вот злость появляется, первая задача – эту злость перевести в действие, то есть в слово, там, в какой-то арекет, да, например. То есть, если вы хотите… Один раз мой телефон посмотрели, да, когда, допустим, сообщение ко мне пришло, я заметила, но ничего не сказала. Второй раз, когда сообщение пришло, я могу просто вот так сделать, понимаете? То есть, вот как бы с вашего поля зрения просто убрать, и вы тогда поймете, потому что вы могли это сделать на автомате, мне могло это не понравиться, то есть во второй раз вот это уже убрать телефон, это и есть отстаивание границ на самом деле. Это окей, да. Но смотрите, когда у человека появляется злость и вот появляется реакция, второй человек, если он тиранообразный, он начинает что делать? Он начинает покачать права, то есть говорить, а что? А почему ты выбираешь телефон? А что-то не так? А то, что я увидел, тебе не понравилось? То есть он уже начинает давить и пробуждать в человеке три основных чувства, которые заставят его чувствовать, что с ним что-то не так. То есть это либо чувство вины, либо чувство стыда, либо чувство страха. Манипуляция. То есть если это кто-то посильнее, он начинает вот так вот давить на страх. Если это кто-то менее такой вот влиятельный на вас, он может чувство вины или стыда вызвать. Не болды сонша, айфоныңды қызғандың ба, да, например, то есть он может задавить в другую сторону. Или там, допустим, жігіт жазып жатыр ма, не болды деген сияқты, то есть вот жаңағыдай чувство стыда, да, например, вызвать. И вот сол сияқты. И вот потом, да, то есть смотрите, была реакция здоровая, пришло давление, я почувствовала себя нездорово, то есть я подумала, а вдруг то, что я сделала неправильно. Потом это, опять же, в следующий раз, когда это происходит, я уже начинаю думать о том, что этот человек про меня подумает, и, соответственно, даже если ко мне приходят смс-ки, он подглядывает, я уже не убираю телефон. То есть я уже тут границу свою не отстаиваю, не перевожу вот эту злость в действие, эта злость копится, и потом психика, смотрите, накопленную злость, что она делает? Она переворачивает и превращает это в норму. Это нормально, то, что этот человек читает твои смс-ки. Это самая база, это абсолютная база понимания, что происходит с человеком. И потом, когда для меня стало нормой, что кто-то читает мой телефон, потом, когда этот же человек залезет ко мне в карман, я такая, уже сулими молодамға, потому что я знаю, что придет либо стыд, или вина, или атака. Чувство, которое ей не нравится. Страха, да. То есть я уже этому человеку, знаете, да, вот таких вот наглых персонажей, которые сначала сделают одно, а потом уже почти расширяют, делают другое, делают третье, и в конце у адаммен скандалсыз невозможно не остановиться. То есть есть такой процесс. Это просто процессы психики. То есть осы нәрсені адамдар түсініп білсе, когда он понимает, что то, что он делает, это окей. Да, это окей. То есть вот, иначе появляются потом жертвы. То есть вначале никакая жертва сразу бір дегенде ана жігітпен танысады, бір удармен сосын о, красавчик, давай жениться деп айтпайды, правильно? То есть это все происходит постепенно, жаңағы эффект сваренной лягушки. Лягушку ставят в холодную воду, подогревают, она не понимает, как она сваривается, знаете, да, этот эффект? То есть как варить лягушку? Ее сначала в холодную воду, потому что она хладнокровное животное. Ее в холодную воду, как будто с ней все окей, ставят, подогревают воду, она 5 градусов, 10, 15, 30, 70, и вот когда уже қайнаған кезде, она не может выпрыгнуть, потому что она уже сварилась. Сол сияқты жертвы
становятся жертвами тиранов и абьюзеров, потому что это все начиналось постепенно. Это где-то он сказал, а что ты телефон убрал? Да. А потом это началось, а куда ты пошла, такая нарядная? Потом это начинается, что типа каблук киме, мнаны битпе, мнаны ситпе. То есть это все потом оправдывается психикой. Это норма, это норма, это норма. Же мой муж. Да, это мой это муж, он имеет быть, право, он же типа кызганады, он же любит. То есть это все обычно прикрывается соусом любви или ревности. Но или очень хорошо они пользуются канонами шариата. Да, это все прикрывается, потому что шариат, что типа, это все да, нормально, так и да. должно быть. Я сейчас не говорю про то, что про общие договоренности. Нет, это не про это, когда вот они садятся и обсуждают. Я не про это. То есть действительно, если что-то там во внешности мужа не устраивает, да, например, он может это сказать, и они вместе могут придут, да, например. То есть я такая буду нарядная с девчонками ходить. То есть, например, в гости к подружке. То есть это договорились. А вот, например, на работу, на съемки, где есть мужчина, ты так ходить не будешь. Например. То есть у них есть свои какие-то договоренности, и это окей. Но когда люди становятся вот по чуть-чуть, и вот в какой-то момент он начинает, он чувствует, что удар сейчас пройдет, и ему ничего за это не будет. Да. То есть и вот это один удар. Потом, это может быть сначала не удар даже, это может замахнуться, да. это может быть удар мимо нее, то есть он ее да. где-то вот и да. куда-то в стену, да. То есть это вот так вот начинается. И как бы психика, которая все это переворачивала в норму, потом плюс она еще уже... өзім каналемін, да. дежурная вот это. Вот, потому что это через чувство вины и стыда и страха же идет все. И потом для нее становится нормой это в целом мире терпеть. То есть если у нее муж абьюзер, потом, например, таксист скажет, че это ваш өзің? И это для нее будет норм. Это же мужчина. Он вроде бы проявляет свою мужественность, тем более, да? Потом в следующий раз какой-то там, не знаю, чувак скажет, там, не знаю, что-то не додаст, зарплату, деньги, сдачу, да, например, и скажет, киим берем, и жух поп кетет, да? То есть для нее становится такое отношение нормой. То есть вообще женщины, не только женщины, люди становятся жертвами не просто так. Это все идет поэтапное, вот такое вот продавливание границ. То есть я сейчас про это. То, что вот отсутствие границ, вот этим вот термином пользуются именно тираны. Этим еще больше задавливают жертв, которые так и так уже не алваткан, то есть уже дайым болып тұрған адамдарды, да. То есть то, что мы работаем, по сути, это становится на смарку. То есть когда ты человеку говоришь, что it's not okay, когда тебе, там, допустим, твои базовые границы – это тело, твои базовые границы – это твои деньги, твои базовые границы – это твой еңбек, твое время, да. То есть этот человек по чуть-чуть, а вы почему мне не заплатили здесь? А что ты отстаиваешь границы? Границ же нет, деген нәрселер уже басталады. То есть, или там, например, какие-то там манипуляции связаны. Алла разы болсын келдің, там биттік, сүйттік деген сияқты. Вот это вот все. И, то есть, бәленің бәрі кішкентай қылдан басталады да негізі. Вокруг этого потом ірің жиналады, потом абсцесс всего организма идет, да? Абсолютно. Вот. Поэтому вот я вот в этом вопросе очень щепетильно отношусь, потому что это базовая база всего. Знаете, когда вы рассказывали про то, что вот он пробует, да, мне этот процесс всегда напоминает, как с детками. Ну вот мы же мамы знаем, например, балаң, ручканы алып, сәл стенаға сыса, и он на тебя смотрит. Реакцию твою проверяет. И ждет. Он ничего не делает, он тупо наблюдает несколько секунд, что сделает мама, какая реакция будет у мамы. Если мама скажет, ой, неге сіздің, он такой, ну, окей, галочку сделал. Она улыбается. Он потом будет все больше и больше делать. То же самое. Потом уже руга кигенде, то есть зачем? Первая реакция должна была. Вот. А потом мать плачет, что она бьет ребенка, потому что он хулиганит. То же самое с телефоном. Ой, брах, мультик корда. Ой, Алла салда. Вот если он привык, бывает же часто, я думаю, что әркімнің үйінде бар. Или маман, или папан телефон стауға болмайды, да? Например, біздің үйде мен телефоном абсолютно ешкімге стауға болмайды. Вообще не важно. Что бы ни произошло, нельзя трогать мой телефон. То есть это закон. И он бәрі білет. От 12-летней дочки до 2-летнего сына. Все знают, что его трогать нельзя. Мен телефоном ештеңке көруге болмайды. Ни YouTube, балам шырылдап, не болмаса да. То есть это телефон не для этого, это только мой. То есть это такой закон, да? Но он тоже нужно же было говорить, озвучить. Жоқ.
болмайды, ни при каких обстановках, да, ни при каких обстоятельствах. Выдерживать истерику, Вот. выдерживать там Это свои окей. там какие-то моменты. Да. Плюс жаңа айтып жатсыз ғой жаңағы баламен де егер де біз допускаем, ой ничего, а если мы сразу скажем болмайды, сен ондай сызғың келеді ма, масаған қағаз. И если 2-3 раза просто сделать это постоянно, ребенок понимает, что не на стенках надо, а парақта. Ол бір момент. Екінші момент, бағана сіз айттыңыз ғой, когда с кем-то поступает несправедливо, первое чувство происходит агрессия, да, злость. Это на самом деле энергия. Да. Это энергия. Энергия на что-то далось. Да. Ол шықпаса, ол сені өлтіреді. То есть оно на что-то должно. Плюс ол энергияны біз шешеміз. На уничтожение послать, то есть разрушительная энергия, или все-таки я буду что-то делать созидательное, да, то есть ашуланып тұрсам, мысалы үшін бізде қыздар көбісі білетін шығар, қазір өзінде тануы мүмкін, біз ашуланып кетсек күйеуімізбен ұрысып қалсақ ген уборка жасаймыз ғой, ана диванды фшт деп екі саусақпен туда-сюда, да, то есть ойбай, ана жақта столько күш появляется, что ты сен бәрін бір айда істемеген нәрсең бір күнде бітіріп тастайсың. Сол сияқты, да, то есть нам нужно этим правильно управлять. И мен тағы айтатын нәрсем. Егер де абсолютно так грамотно все это вы так разложили, машаллах, прям бітіп, жіктеп, жіліктеп тастадыңыз ғой, машаллах, өте керемет. Сол сіз, например, бір рет істеді, сіз, например, телефон тартып алдыңыз деді, екінші рет не болды соншама телефон қызғанып деді ма? То есть қызғану, менікі ету, это норма деп өзіңізге рұқсат ету, это окей. То есть не надо вот это самобичеванием, самоедством, ойбай, со мной что-то не то дегенді қою керек, да? То есть бізде әйелдер, именно удобная женщина, именно с этой мыслью живет. Со мной что-то не так, поэтому со мной можно. Ну, я же, менің папам жоқ болды, мамам анандай ғой, мен андай семьядан шыққам, мен тұрым андай ғой. Вот если бы я была более умная, если бы я была более красивая, то есть оның іші и так қуыс. Дайын сол нәрсеге. Да. И она говорит, ну, я же сама тоже не очень. Можно со мной так. Қой берші, әйтеуір, шыдай берейін. Әйтеуір, бар ғой, ақшасы. Мені вообще талып қала жаздағам, кәдімгі прямой эфир, да? Когда мне в прямом эфире девочка поставила вопрос, менің күйеуім ұрады, екі балам бар, он вообще не прекращает меня бить, но оның айлығы жақсы, и ұнайды. Я сказала, окей, живите. Что я могу для вас сделать? Что я должна вам сказать? Вам окей. Вы же говорите, меня можно бить, потому что я у тебя могу тогда жить. Меня можно бить, и я могу тогда тратить твои деньги. Но ты же так, по сути, говоришь. Это же перевод твоих слов. Со мной можно так. Но если с тобой можно, окей. Ну что я могу сделать? Для меня это не окей. Так, Алия Ханым, спасибо большое за подкаст, он очень интересный случился. То, что у вас есть свое мнение по многим вопросам, у меня есть чуть-чуть другое, но тоже, то есть it's okay, да, то есть у каждого есть свои какие-то эти грани, да, которые он освещает, вот. И я рада, мне кажется, сегодня такой вот очень полноценный, такой вот интересный подкаст случился. Қыздар, пишите, что вам было интересно, что понятно, өз пікірлеріңіз, мысалы, кейбір сұрақтарда обязательно жазыңыздар, біздің парақшаларымызға жазылып қойыңыздар, сделайте в поддержку репост, лайк, коммент, и мы будем стараться делать вам еще больше классного, интересного контента. Вам спасибо, что нашли время в такое вот очень қарбалас уақытыңызда келгеніңізге. Рахмет. Мне тоже, я вообще очень сильно кайфанула от нашей с вами беседы. А меня всегда восхищают женщины, которые думают нетривиально, нестандартно, которые не боятся говорить. Мы с вами сегодня абсолютно не спорили, у нас не было спора. Мне кажется, и я даже уверена, это даже не кажется, мы прекрасно дополнили какие-то моменты друг друга. Просто каждый под своим соусом. Потому что я не увидела сегодня кайшигилетных, каких-то нет, наоборот. Я вообще кайфанула. Я от себя тоже, для себя очень много сегодня, например, да, как бы по-другому увидела. И это прекрасно. Аллахым разы болсын, сіздерге де подкасттарыңыз өсе берсін, өздеріңіз де өркендей беріңіздер, машаллах. Өте қуаныштымын, рахмет. Пока-пока.